Қайырлы күн, 7-ші сынып оқушылары, сіздермен бірге мұғалім каналы. Біз бүгін биология пәні бойынша 3-ші тоқсанға арналған тәжірибе тапсырмаларын орындаймыз. Бізде жоғы 12 тапсырма беріледі. Тапсырманы бастамас бұрын біздің каналға, яғни мұғалім каналына жазылып, лайк басып қолдау білдіруді ұмытпаймыз. Әрбір жазған пікірлеріңіз, әрбір басқан лайктарыңыз біз үшін өте маңызды және біз үшін өте үлкен мотивация болады. Сондықтан тегін тұрған нәрсені аямай басамыз, достарымызбен бөлісуді ұмытпаймыз. Тапсырманы бастаймыз. Қоңыз бен иттің зәр шығару мүшелерін анықтаңыз. Бізде қарасақ кесте берілген. Бұл жерде қоңыз және ит дейді. Қоңыздың зәр шығару мүшесі бұл бізде мальпиги түтігі, иттігі бүйрек. Яғни сүтқоректілерге жатады. Амеба және құстың зәр шығару мүшелерін атаңыз. Амебаның зәр шығару мүшесі жиырғыш вакуоль, құстікі бүйрек. Екінші сұрақ. Суретті қарастырыңыз дейді. Бізде суретте қарасақ, гүл және жарық берілген. Екінші суретте өсімдік майы қабаты берілген. Енді бұл тәжірибелер қандай үдерісті зерттеу үшін қойылған дейді. Бірінші сурет бұл бізде өсімдіктің зәр шығару және бөліп шығару мүшелері бойынша қойылған. Ал екінші сурет бұл бізде өсімдіктегі оттегі мен суды бөліп шығарудағы маңызын түсіндіріңіз. Яғни оттегі тыныс алу тірі ағзалар үшін су артық су бөлу балансын, яғни салқындықты реттеу үшін көрсетілген. Жалған аяқтарымен қозғалатын жануарды атаңыз. Бұл бізде амеба. Төртінші сұрақ. Суретте әртүрлі қаңқа түрлері бар жануарлар көрсетілген. Яғни бізде құс, шаян, болтықұрт, яғни шұбалшын деп айтады. Енді осыны қай жануарға сыртқы қаңқа тән екенін анықтаңыз. Яғни бұл бізде өзен шаяны. Жауап дұрыс. Сурет 5-ші сұрақ. Суретте өсімдіктің жарыққа әсерін тексеру үшін жүргізілген тәжірибе көрсетілген. Бір өсімдік түссіз қорапшаға, екінші өсімдік тек бір жағында түссіз көшесі бар қорапшаға салынған. Бізде түссіз қорапша және түссіз көшесі бар қорапша. Енді сұрақ. Төмендегі суретке күтілетін зерттеу нәтижесінің сызбасын салыңыз дейді. Түссіз қорапшада өсімдік жоғары қарай өседі, өсімдік бір бағыттан түскен жарыққа қарай бұрылады. Екінші. Түссіз көшесі бар қорапшадағы күтілетін зерттеу нәтижесін сипаттаңыз. Бұл жарыққа бағытталып, өсімдік мүшелерін бір бағыттан түскен жарыққа қарай бұрыла өсуі. 6-шы сұрақ. Фотопериодизм ұғымына анықтама беріңіз. Фотопериодизм бұл жарық кезеңдік. Ағзалардың көпшілігіне жарықтың тәуліктік арақағы, яғни жарық пен қараңғы арақатынасындағы тәулік кезеңдері мен тәулік кезеңдеріне тән қасиет, өсу және даму үдерістерінен көрінетін ағза жауабы жарық кезеңдік деп аталады. Келесі сұрақ. Қысқа күндік өсімдіктерге тән ерекшеліктерді сипаттаңыз. Қысқа күндік өсімдіктер бұл бізде ендік, олардың гүлдену жемісін беру үшін түнгі уақыттың ұзақтығы үшін аса маңызды. Яғни бұлар бізде қызанақ, қияр, қауын, жүгері. 7-ші сұрақ. Суретте жүйке ұлпасының құрылымдық бірлігі нейрон бейнеленген дейді. Бұл жерде суретте қайсы нейрон аркмен көрсетілген бөлігін анықтаңыз дейді. Бұл бізде нейрон денесі берілген. 8-ші сұрақ. Аксон ұғымын анықтама беріңіз. Жіп тәрізді өсіндісі бар жүйке импульстарын бір жасушан денесінен және дендриттердің келесі нейрон мен ағзаларға өткізетін нейронның ұзарған цитоплазмалық өсіндісі. Суретті қарастырыңыз дейді. Берілген ағзаның жүйке жүйесінің типін анықтаңыз. Бұл бізде диффузды ағза. 10-ші сұрақ. Орталық жүйке жүйесінің бөлімдері мен олардың сипаттамалары арасындағы сәйкестікті орнатыңыз. Сипаттамалар және орталық жүйке жүйесінің бөлімдері. Сипаттамалар бізде 5 бөлімнен тұрады. Сұйықтық арасында
сәйкестендіреміз. Бізде 5 бөлімнен тұрады. Бұл былай сәйкес. Орталық жүйке жүйесінің бөлімдері ми бізде 5 бөлімнен тұрады. Және әртүрлі сезім мүшелерінен түскен ақпаратты талдайды. Мінекей жауабы. Былай жазамыз. Екінші, жұлын. Бұл ортасында сұйықтыққа толы өзегі болады. Және қимыл және рефлекторлық қызмет атқарады. Яғни бізде болады 2В 3В болады. Келесі тапсырма бізде 11-ші сұрақ. Суретте рефлекторлық доға көрсетілген. Бұл бізде жұлын, бұлшық ет, тері. Яғни осыны айтаймыз. Бұл бізде қозғалтқыш нейрон, қимылдатқыш нейрон. Екі санымен көрсетілген нейрон түрін анықтаңыз дейді. Бізде екі саны, бұл мынау дейді. Бұл бізде реакция тудырайды. Жүйке жасушасы, орталық жүйке жасушасы жүйесінің бөледі. 12-ші сұрақ. Импульсті тасымалдайды. Аспазшы ас үйде кешкі ас дайындау кезінде дәмдеуішті шашып алды. Неліктен оның бірнеше секундтан соң түшкіре бастаған түсіндіріңіз. Яғни түшкіру қорғаныш рефлекс. Оқушыда 13-ші сұрақ. Оқушыда мына белгілер байқалды. Үнемі ашуланшақтық, нашар ұйқы, шаршау, бірдеңе істеуге ниетінің болмауы. Психикалық денсаулықты дұрыс сақтауға арналған қағидаларды ұсыныңыз. Толық демалуға қажет. Демалудың негізгі түрлерінің бірі ұйқы болып табылады. Неге? Жүйке жүйесі мен энергетикалық қорларын қалпына келтіреді. Физиологиялық, биохимиялық және метаболикалық процестер қалпына келеді. 14-ші сұрақ, бізде соңғы сұрақ. Тіршілік әрекетін және ағзаның тынығуын қалпына келтіру үшін ұйқының маңызын түсіндіріңіз. Толық демалу қажет. Демалудың негізгі түрлерінің бірі ұйқы болып табылады. Жүйке жүйесі мен энергетикалық қорларын қалпына келтіреді. Физиологиялық, биохимиялық және метаболикалық процестерді қалпына келтіреді. Достар, осымен біздің 7-ші сыныптың 3-ші тоқсанға арналған тжб тапсырмалары аяқталды. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Сабақтарыңызға сәттілік. Сау болыңыздар.